Облыста 22 құрылыс компаниясы жауапкершілікке тартылды. Бұған дейін заң талабын бұзған құрылыс мекемелеріне тиісті шаралар қабылданған еді. Алайда жүргізіліп жатқан жұмыстарға қарамастан мекемелер талаптарды әлі де бұзып отыр. Биыл прокурорлық қадағалау актілері негізінде 22 құрылыс компаниясы Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодекстің 320-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылып 16 миллион теңге айыппұл салынды. Компаниялар тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заңның 7-ші бабын сақтамай үлескерлердің қаражатына үй салып заңды белшесінен басқан. Қазір құрылыс мекемелері азаматтармен тек алдын ала сатып алу шартын жасап жатыр. Үлестік қатысу туралы заңында нақты салымшылардың қаражатын заңсыз тарту, рұқсат алу талаптары көзделген. Алайда бізде көбінесе облыс аймағында құрылыс мекемелерімен аталған заңнама талаптары орындалмайды. Осыған орай прокуратура органымен ағымдағы жылы 22 құрылыс мекемесі жалпы айыппұл сомасы 16 миллион теңгені құрайтын айыппұл салынды. Заңнама талаптарында нақты көрсетілген қандай құжаттарды жергілікті атқарушы органдарға тапсыру қажет екендігі, содан соң талаптар, яғни поступенчный, содан соң мысалы рұқсаттарды жергілікті атқарушы органнан алыну, немесе жаңа институттан рұқсаттамаларын алғаннан кейін ғана салымшылардың қаражатын тартуға рұқсат беріледі. Ол барлығына ортақ.